Жапонияда жарылғыш пен радиациядан және улы газдан қорғануға арналған құрылғыларға сұраныс күн санап артып келеді. Сарапшылардың айтуынша мұндай жағдайға Солтүстік Кореяның ядролық бағдарламасы себеп болған. Ядролық соққы мен улы газдың зиянынан қорғайтын пана әзірлейтін Shelter Co компаниясы өкілінің айтуынша соңғы кездері сұраныс күрт көбейген. Халықтың алаңдауына наурыз айында елдің премьер-министрі Синдзо Абэ жасаған мәлімдемеде әсер етсе керек. Ол кезде Абэ Солтүстік Корея Жапон жерін улы газ құйылған зымырандармен атқылауда мүмкін екен айтқан. Оған қоса Ога қаласында азаматтарды қауіпсіз аймаққа көшіруге арналған оқу-жаттығу жұмыстары жүргізілген. Солтүстік Кореяның зымырандарды жиі сынақтан өткізуі, сонымен қатар АҚШ президенті болып Дональд Трамп сайланғаннан кейін біздің құрылғыларға сұраныс бірден артты. Содан бері 500-ге жуық тапсырыс алдық. Бірнешеуін рәсімдеп те қойдық.